Üsküminde жоғары оқу орнында жазушы, әнші, сазгер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Набиол Дакимешевпен кездесу өтті. Туған өлкесінің өнері мен мәдениетінің даму бөркендеуі жолында сүбелі үлес қосқан тұлға студент жастарға өзінің өмір, өнер туралы әңгімеледі. Кейінгі толқынға ой салу мақсатында көңілге түйгендерімен бөлісті. Набиол Дакимешев Марқагүл өңірінің өнері мен мәдениетінің даму бөркендеуі жолында айтарлықтай үлес қосқан қайраткер ретінде танымал тұлға. Ол еңбек жолын қазіргі Күршім ауданы Ақбұлақ ауылындағы орта мектепте музыка пәнінің мұғалімі болып бастаған. Бойдағы дарынының арқасында көпшілікке танылып, ел ішіндегі көркем өнерпаздарға жетекшілік еткен. Жергілікті жердегі халық театрының негізінде құрылып, кейіннен бүкіл Қазақстанға танымал болған эстрадалық әзіл жанрындағы тамашаның негізін қалаушылардың бірі. Ауданда мәдениет үйінің директоры болып қызмет етіп, мәдениет бөлімі басқарған. Өте қуанышты күн, себебі өзім оқып білім алған білім ордасында жас кезімізде, жігіт кезімізде оқытқан болса, қазір енді ақсақалды шалып алып, немерелеріміз сол институттарда, университеттерде оқып жатқан кезде бізде сол өзіміздің немерелеріміз теңдес балалармен кездесіп, соларға кеңесімізді беру. Набиол Дакимешевпен өткен кездесуге университеттің тарих пен филология факультетінің студенттері қатысты. Жиын барысында жастар өздерінің шығармашылыққа қатысты сұрақтарын қойып, жауап алды. Осы Шығыс Қазақстанда өзін өзі адам ретінде, өзін өзі кәсіби маман ретінде қалыптасқан тұлғадан бүгінгі жастардың алар үлгі өнегесі көбірек болады деп сенемін. Осы университеттің ректоры Мұхтар Әділбекұлының әкесіне арналып жазылған өлеңді де өңдеп, осы кісі қазір халық арасында кеңінен таралған өлеңдердің біріне айналдырды. Яғни бұндай азаматтарды халық арасында кеңінен танытып, әсіресе жастарға бағыт-бағдар беруші ететін болсақ, онда біздің еліміз дұрыс жолмен жүріп, өзінің дұрыс бағытын таңдап, және ақсақалдарымыздың абыройын арттырып, жастарды үлкенді сыйлауға тартатын шара деп санаймын. Жазушылық қасиеті бар Набиол Дакимешев, ұрпағыма өсиет, ақ тілек, ақ бата, әке рухына тағзым, әке аманаты, Марқаның сұлу қыздары, Күршім мен Марқа ағайын кітаптарының авторы. Шығармашыл жанның бірқатар еңбектері әке тағылымы мен әкенің бала өмірінде алатын орнына арналған. Ол ер адамның ұрпақ тәрбиешісі, әрі шаңырақ иесі ретіндегі қоғам мен отбасындағы рөлі ерекше екенін айтады. Жалпы университетімізде үлкенді ұлықтау, кішіге құрмет көрсету ол дәстүрге айналып келе жатыр. Осы жаңағы оқу жылы барысында біз көптеген жерімізге танымалы адамдармен кездесу өткізіп жатамыз. Жалпы қазақта жақсы сөз бар ғой, өз тарихыңды өзгеден бұрын таны деген. Өз тұлғаларын біліп өскен балаларда арман болмайды. Сондықтан бүгін біз міне барлық студенттерімізді жинап, бір сүбелі сұхбат болсын деп осы ақын ағамызды, жазушы ағамызды еліміздің мәдениет саласына қосқан үлестерімен және өзінің өмір жолындағы айтар өсиетіменен балалармен бөліссін деп кездесу өткізіп отырмыз. Өткен жиын жастарға берері мол, тағылымды іс-шара болды. Арай Нұрметоллақызы, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.